16 желтоқсан еліміздің, қазақ жеріміздің Қазақстан аталып, тәуелсіздік алған күні. Тәуелсіздік бұл ел азаттығы. Тәуелсіздік еркін өмір сүріп, ана тілінде еркін сөйлеуің. Еркіндігім, қасиеттім, қастерлім, өзің барда, өзгемде жоқ шермің. Кеше сенің келбетіңді арман қып, боданына бұғауландық басқа елдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің. Уа еркіндік, қош келдің. Саясатқа сермей алмай семсерді, езгі күнге тері қылдым еңсемді. Желтоқсанда жалын аттып жастығым, құрсау болған темір қоғам теңселді. Есте даңқы қыршындардың қалдыма, 86 ерлігім бе ең соңғы. Уа еркіндік, құның немен өлшенді? Уа еркіндік, құның немен өлшенді? Сені көксеп, боздақтарым өсілді. Сенсің менің ең ғажайып өлеңім, ең шуақты, ең шырайлы, ең шерлі. Әр таңыңды сүйіншіліп тұрайын. Құдай деген ғұмырымды өлшеулі. Ата-бабаларымыздың, ана-әжелеріміздің соңына дейін күресуінің арқасында 1991 жылы КСРО ыдырап, Қазақстан өзінің егемендігін алды. Міне, тәуелсіздігімізге 30 жыл толды. Осы 30 жыл ішінде кереметтей бас қаламыз Нұр-Сұлтан қаласына қол жеткіздік. Менің қазақ халқым, сіздерді шын жүректен тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Аман сау болыңыздар.